Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда Чернобыль апатынан зардап шеккендерге ескерткіш орнатылды. Тастұғырдың ашылу салтанатына облыс әкімі келіп қатысты. Еліміздің конституциясы күніне орай 15 қарағандылық отбасы баспаналы болды. Толығырақ бүгінгі топтамада. Республикалық ақ орамал акциясы Қарағанды қаласына да жетті. Акция аясында саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу іс-шарасы өтті. Мемлекет аралық мәміле, ұлтаралық татулық, дінаралық келісім. Осынау ұлы ұғымдар ата заңымызда айшықты көрініс тапқан. Биыл оның қабылданғанына 21 жыл толды. Салиқалы саясатқа жол ашқан заңның арқасында қазақ елі бейбітшіліктің кең бесігінде тербелді. Айбынды ата заңымыздың мерекесі облыс орталығында кеңінен аталып өтілді. Кеншілер шаһарындағы Достық үйі сарайында аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібековтің төрағалық етуімен Азат елдің арнамысы ата заң тақырыбында дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Салтанатты шараға елбасы замандастары мен облыс жұртшылығының өкілдері, мемлекеттік мекемелердің басшылары қатысты. Қарағанды облысының әкімі өз сөзінде Қазақстан биылғы жылы ел тәуелсіздігінің 25 жылдығын атап өтетіні және осы уақыт ішінде барлық салада айтарлықтай жетістіктерге қол жеткізгеніне ерекше назар аударды. Елбасының басшылығымен бет алған бағытымыз одан әріден нығая түсетіні сөзсіз. Ал табысты болашақ кепілі ата заңымыз Қазақстан Республикасының конституциясы болып табылады деп баса айтты. Қазақстан Республикасы конституциясы әлемдік сарапшылардың жоғарғы бағасына ие болған маңызды құжат. Мемлекет үшін басты байлық адам десек, оның өмірін құқығын қорғауда ата заң айнымас кепіл. Елдің арнамысындай болған конституция Қазақтың ұлан байтақ даласының кеңдігінде, елінің ерлігі мен елдігінде бойына сыйғызған құдірет. Бұл елдің басты құжатына мемлекет басшысының берген бағасы. Қоғамдағы татулық пен саяси тұрақтылыққа да арқау болған ата заң конституцияның шұғыл демократиялық әлеуметтік даму бетбұрысына бағытталды. Ата мен бала бүгінгі күн және болашақ тұрғысынан ұрпақтар жалғастығын түгелді ескерген, сондықтан да ата заң термині атына да затына да сай келіп тұр. Әрине конституция жайында баяғы заман ойшылдары құқықтық құбылыс, құқықтық ақ ретінде конституция нақты пайда болмай тұрған кездің өзінде де жазғаны белгілі. Іс-шара соңында Қарағанды облысының әкімі Қазақстан Республикасының конституциясы күнінің құрметіне облыстың әлеуметтік-экономикалық дамуына татулық пен келісімді нығайту ісіне үлес қосқан үшін бірқатар адамдарды алғыс хаттармен марапаттады. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Александр Церекедзе, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Чернобыль апатынан зардап шеккендерге ескерткіш орнатылды. Жеңіс саябағының ішінде чернобыльдік батырларға арналған арнайы алаң да бар. Алаңдағы тас тұғырды сәулетші Игорь Баграмов жасаған. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков ескерткіштің ашылуына қатысты. Ядролық техникалық апат осыдан 30 жыл бұрын, яғни 1986 жылы сәуірдің 26-сында орын алған болатын. Тақырыпты тілші жалғастырсын. Чернобыльдіктер мемориалдық монументтің ашылуын көптен бері күтіп жүрген. Ядролық апаттың зардабын жоюға қатысқандар облыс әкімімен кездесуде мәселені көтеріп, аймақ басшысы ардагерлердің талабын орындауға уәде берген. Одан кейін құрылысшылар жиынында ескерткіштің жобасы қарастырылып, екі жоба ұсынылды. Нәтижесінде Игорь Баграмовтың ұсынысы көпшіліктің көңілінен шықты. Ескерткіштің іргетасы ақ пен қара түс үштаған, осынау батырлардың арпалысын көрсеткендей. Ал ескерткіштің артқы жағында жалынды сөздер жазылып, саябақтың келбетін ашатындай көріктендірілді. Ескерткіштің биіктігі 10 метр, жоба құны 35 миллион теңге. Монумент габра гранит тасынан дайындалған. Ардагерлер өздерінің өмірден өткен әріптестерінің рухын еске салып, ерліктерінің бейнесі ретінде тұрғызылған ескерткішке дән риза. Чернобыль апатының мынау біздің үкіметіміздің, акиматымыздың бізді ескеріп, мынандай үлкен заңғарадай
ескерткіш қойып отқана өз басымыз Чернобыль атынан өте алғысымды айтамын. Атомный соғыс деген бұл дүниежүзінде ең ауыр дүние. Сондықтан мына айтарым, мына атомный соғыс ешқашан да болмасын. Мына ескерткіш біздің ұрпағымызға, халыққа, болашақ ұрпаққа ескерткіш болып мәңгілікке қала берсін. Чернобыльдіктерге арналған алаң жергілікті биліктің қолдауымен абаттандырылды. Онда демалыс орындықтары қойылып, айнала көрікті гүлдермен көмкерілген. Облыс әкімі ерлердің ерлігі ешқашан ұмытылмайтынын атап өтті. Сол қасіретке өмірін қиған қазақстандықтарды, қарағандылықтарды еске алу мақсатында қала орталығында Чернобыль ескерткіш тасы бой көтеріп отыр бүгін. Бұл жай ғана ескерткіш тас емес. Чернобыль құрбандары біздің жадымызда мәңгілік сақталатынының белгісі. Салтанатты жиынға чернобыльдік ардагерлер мен өмірден өткен батырлардың ұрпақтары қатысты. Статистикалық мәлімет бойынша елімізден 32 мыңнан аса адам Чернобыль апатын жоюға қатысқан. Бүгінде республикада 6 мың, ал Қарағандыда 700-дей ғана ардагер қалыпты. Жаңабек Нарев, Олжас Қаббасов, Александр Церкидзе, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мәдениет және демалыс орталық саябағында қарағандылықтар Конституция күнін атап өтті. Мерекеге мыңдаған тұрғындар мен шаһар қонақтары жиналды. Мейрам күнінде өнерпаздар өнер көрсетіп, концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Ата заң еліміз үшін ең қасиетті рәміздің бірі. Осынау заңмен халқымыздың тұрмыс салты қалыптасып, өмір сүру дәстүрі жалғасуда. Салтанат шара хореографиялық жас бишілердің биімен басталды. Бишілер билеп жүріп, бейбішіліктің белгісі ретінде әуеге әртүрлі шар ұшырды. Концертті бағдарлама мейрам күні күндіз басталып, кешке дейін жалғасты. Шара аясында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков көпшілікті Конституция күнімен құттықтады. Ата заң қазақстандықтардың бүгінгі күнге жеткен еңбегінің жемісі мен жеңісі болып қалмақ, дейді аймақ басшысы. Ата заңымыз бізге демократиялық құндылықтарды құрметтеуге, ел бірлігі мен мемлекет қауіпсіздігін сақтауға мүмкіндік берді. Қадірлі қауым, баршаңызды Конституция күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Әр отбасыға денсаулық, бақыт, отанымызға бейбітшілік тілеймін. Мерекелік концерт әнім саған Қарағанды байқауына ұласты. Салтанат шараның соңында жастардың рок фестивалі болды. Жарнамалық үзіліске кезек берейік. Біздің арнамызбен бірге болыңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Конституция күнінде 15 қарағандылық отбасы баспанаға ие болды. Жаңа пәтер кілтін облыс әкімі өзі табыстады. Қаламыздағы Жания тұрғын үй кешенінде 216 пәтер бар. Бүгінде үй алуға 106 адам кезекке тұрған. Индира Искакованың отбасында 4 адам, жолдасы мен 2 баласы бар. Индира өзі 11 жылдан бері кезек күтіп тұрған. Енді міне Конституция мерекесіне орай зәулім баспанаға ие болды. 11 жыл кезекте тұрып күтті. Сондықтан ең бастысы осы жастарға, мемлекеттік қызметшілерге қолдау көрсетіп жатқан облыс әкімдігіне, елбасымызға әрине алғысымызды білдіреміз. Бағдарламаға қаламызда үй кезегінде тұрған азаматтар қатысқан. Атап айтқанда, көп балалы, аз қамтылған отбасылар мен мемлекеттік қызметкерлер сияқты отбасылар иеленді. Аталмыш үй Самұрық-Қазына компаниясының қаржысына салынған. Бүгінгі күні 14 азамат кілт алады, үйдің кілтін. Қалған 60 адам сертификат алады. Сонымен 10 күннің ішінде шарт жасасып, үйдің кілтін беріледі.
Жаңа жобамен салынған тұрғын үй кешені аймақтарды дамыту 2020 бағдарламасымен тұрғызылған. Аймақ басшысының айтуынша, Қазақстан посткеңестік республикалардың ішінде мемлекеттік бағдарламамен тұрғындарды баспанамен қамтамасыз ететін жалғыз мемлекет. Жергілікті жерде үй салып, осы үйді өзіміздің азаматтарымызға таратып, біздің еліміздің, жерлестеріміздің әл-ауқатын жақсартып, жоғары көтеру осы міндетпен біз осы жұмысты атқарып жатырмыз. Құрметті жерлестер, баршаңызды осы үлкен жетістікпен, қуанышпен шын жүректен тағы бір мәрте құттықтағым келеді. Жанұя тұрғын үй кешені Шахтер даңғылында орналасқан. Бұл екі панельді үй 9 қабаттан тұрады. Үйдің көлемі 16,000 шаршы метрге есептелген. Алмас Мұсабеков, Жанабек Наров, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мереке аясында жағымды жаңалық Волочаев көшесінің тұрғындарына арналған балалар алаңы ашылды. Бір ерекшелігі балғындар ойнайтын орынды мүмкіндігі шектеулі жандар салған. Алаңда орындықтар, әткеншек, балалардың түрлі ойын құралдары мен спорт алаңында бар. Большая благодарность за то, что вы сделали радость этим детям и молодым мамам и тем, которые вот такие старики смотрели на методы сделали такую. Балалар ауласы Асар қоғамдық бірлестігі еңбеккерлерінің еселі еңбегінің арқасында салынған. Алаңда балалар емін-еркін ойнап жүр. Бүлдіршіндердің көңілі шат. Өздеріне жақсылық жасаған құрылысшылар мен басшыларға алғыстарын айтуда. Облыс әкімі алаңсыз ойнап жүрген балғындарды қызықтап, тұрғындармен әңгімелесті. Қазыбек би атындағы аудандық әкімдік елді мекендерді абаттандыру және көгалдандыру жобасын жүргізуде. Бұл жоба аймақтарды дамыту 2020 бағдарламасы аясында жүзеге асқан. Волочаевский көшесіндегі 39 үйдің ауласындағы балалар алаңы аталмыш бағдарлама бойынша атқарылды. Құрметті Акимат, Акимат қызметкерлері, сіздерге осы жиналған аумақта адамдарға барлығына отбасыларына денсаулық, бақыт тілеймін. Балалар ауласы әкімдік пен мердігерлік компанияның арасында келісім шарт бойынша орындалды. Кешенді орталық 50 миллион теңгеден астам қаржыға салынған. Мердігерлер белгіленген құрылысты уақытында аяқтаса, ал тұрғындар көрікті ауласына риза. Бұл жерде біз Асар қоғамдық бірлестігі балалар алаңын салдық. Онда 2-3 топтағы мүгедек жандар жұмыс істеді. Мүмкіндігі шектеулі жандар жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша еңбек етіп, қаламыздың көркеюіне үлес қосуда. Кешенді абаттандыру бағдарламасы бойынша алаң асфальтталып, ағаштар отырғызылды. Сондай ақ спорт алаңына жасанды гүлзарлар салынған. Оған қоса балалардың қауіпсіздігі үшін бейне камера да орнатылған. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Александр Терекедзе, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Орталық мәдениет және демалыс саябағындағы Конституция күніне арналған мерекелік шарада қала әкімі Нұрлан Әубәкіров шаһарымыздың қоғамдық өміріне белсенді араласып жүрген азаматтарды марапаттады. Аймағымыздың әлеуметтік-экономикалық дамуы мен өзекті мәселелердің шешімін табуда үлес қосып жүрген бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері де назардан тыс қалмады. Газет журналдар, телеарналар мен ғаламтор жұмысының арқасында тұрғындар қаламыздың тыныс-тіршілігімен, мемлекеттік мекемелердің жұмысы және түйткілді мәселелермен таныса алады. Ақпарат құралдары қоғамның мәселесіне бейжай қарамай, үнемі өзекті тақырыптарды көтеріп жүреді. Мұны шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіров те атап өтті. Қала әкімдігінің баспасөз қызметінің ұйытқы болуымен бұл күні бұқаралық ақпарат құралдарының 11 ұжымы марапатқа ие болды. Еңбегі еленгендердің қатарында 1-ші Қараған телеарнасының ақпараттар редакциясы да бар. Общественного интернет-телеканала 101tv.kz. Бұдан бөлек қаламыздың құрметті азаматы атағымен және парасат орденімен Рымбала Омарбекова марапатталды. Рымбала Кенжебалағызы Кеншілер астанасының мәдениет саласын өркендеуіне орасан зор үлес қосты. Марапаттау кезегінен кейін мерекелік шара қаламыздың шығармашылық ұжымдары дайындаған концерттік бағдарламаға ұласты. Саябаққа келушілер «Менің үйім, менің тағдырым, менің Қазақстаным» тақырыбындағы фотокөрмені де тамашалай алды. Көрмеге келушілер тәуелсіздік жылдарында жеткен 25 жетістікті тамашалай алады. Фотосурет кептіру биыл 3-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Жыл сайын тұрғындардың тарапынан аталмыш акцияға деген қызығушылық артып келеді.
Фотокөрменің басты мақсаты өскен ұрпақтың бойында патриоттық рухты қалыптастыру болып табылады. Мереке күні аталмыш көрмені 500-ге тарта адам тамашалады. Алмас Мұсабеков, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, қаламызда Ақ Орамал республикалық акциясы аясында қуғын сүргін құрбандарының ескерткішіне гүл шоқтары қойылып, марқұмдардың рухына тағзым етілді. Акция Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Вашингтон қаласында өткен ядролық қауіпсіздік жөніндегі 4-ші саммитте жариялаған әлем 21-ші ғасыр манифесін ілгерілетуді қамтамасыз ету үшін өткізілуде. Басты мақсат еліміздің барлық тұрғындарын шараны өткізуге қатыстыру арқылы олардың этностық шығу тегіне, әлеуметтік, діни немесе басқа да ерекшеліктеріне қарамастан бейбітшілік идеясы аясында шоғырландыру. Ақ Орамал акциясы қаламыздағы Михайловка саябағында орналасқан қуғын сүргін құрбандарының ескерткішіне гүл шоғын қоюдан басталды. Шаһар басшылығы мен бастарына Ақ Орамал таққан әжелер марқұмдарды бір минуттық үнсіздікпен еске алды. Жиынға қатысқан қала әкімі Нұрлан Әубәкіров республика көлемінде жүргізіліп жатқан бастаманың мән мағынасын түсіндірді. Ақ Орамалдың қазақ елінің тарихында философиялық мағынасы терең. Ақтус тазалықтың белгісі, адамның ойы мен жан дүниесінің пәктігін білдіреді. Бұл адамзат өмірінің негізі, ананың ақ сүтінің түсі. Бұл абыройдың, ізгіліктің, аманатқа адалдықтың белгісі. Барша қазақстандықтарға ерім. Аспанымыз Ақ Орамалдай ашық, еліміз тыныш болсын. Аман Бала Қосылбекова Невада семей антиядролық қозғалысының қатысушысы. 1989 жылдан бері ядролық қарудан бас тарту идеясын Бұқараға түсіндіріп келеді. Үш мәрте бүкіл әлемдік антиядролық конгреске қатысқан. Аман Бала Тоғызбайқызы елімізде бейбітшілік пен татулықты нығайтуда Ақ Орамал акциясының маңыздылығы зор екендігін айтады. Біз аналарымыз ұрпақ өсірген атам заманнан бері Ақ Орамалды жерге тастағанда болып жатқан соғыстың өзі келіспеушіліктің бәрі тоқтатылған. Сондықтан бұл Ақ Орамалдың ағашалықтың мәні өте жоғары. Әр уақытта осындай ақ жолда жүрейік, бейбітшілік өмірде жүрейік деген мақсатпен осы көп адамдар бүгін басына ақ байлап келді. Акцияға үлкендермен қатар жастар да жұмылдырылған. Барлығы да бастарына Ақ Орамал тартып, қолдарына үнпарақтар алған. Аталмыш бастаманың біздің аймағымызда өткізудің маңыздылығы жоғары. Қарағанды облысымен шектесетін Семей ядролық сынақ полигонында 456 ядролық жарылыс жасалды. Тәжірибелердің сұмдық зардабын радиациялық әсер аймағында тұратын 500 мыңдай адам тартты. Әлі күнге дейін сынақ салдарынан түрлі дертке шалдығып жатқан аймақ тұрғындары да аз емес. Алмас Мұсабеков, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде биылғы оқу жылында бірқатар өзгерістер енгізілген. Бірінші сыныптар үш тілді білім беру жүйесімен оқытылады. Оқулықтар да жаңа үлгіде болмақ. Осы және басқа да мәселелер педагогтардың қалалық тамыз мәслихатында қарастырылды. Жиында екі мұғалімге мемлекеттік бағдарлама бойынша жалға берілетін пәтер кілттері табысталды. Педагогтардың қалалық тамыз мәслихатында мәлім болғандай, бірінші сынып бағдарламасында кейбір пәндер қысқарып біріктірілген. Сонымен қатар оқушылар көп деңгейлі үлгіде дамыта оқу жүйесімен білім алады. Алғаш мектеп табалдырығын аттағандар аптаның 5 күнінде 42-тің бірінен маусымның біріне дейін оқиды. Жүйелі түрде 12 жылдық білім алуды да осы балғындар бастады. Биылғы бірінші сыныптан басталған бағдарлама жоғары сыныптарға көшкенде жас ерекшелігіне орай күрделене түспек. Басында шынымен ата-аналар барлығы түсініксіздік білдірді, көп сұрақтар көп болды. Ал біздер алдын ала курстан оқыдық. Жаңа оқу бағдарламасы бойынша жаңа пәндер кіріктірілді. Бұрынғы бейнелі өнер мен жаңағы еңбекке баулы оқулықтары көркем еңбек пәні болып кіріктірілді. Сонымен қоса жаратылыстану пәні, жаңа пән кірді. Биылғы жылы оқулықтарға жылдағыдан көбірек қаржы бөлінген. Шаһарымызда білім ошағы мен балабақша да салынып бітуге жақын. Алайда қаламызда мектепке дейінгі бүлдіршіндердің жартысы жекеменшік балабақшада тәрбиеленуде. Бұл мәселелердің барлығы мұғалімдердің өткен жиындарында қарастырылған. Өткен оқу жылының қорытындылары талданды. Мектепке дейінгі білім беру және педагогтардың біліктілігін арттыру сұрақтарына бастап, электронды оқыту енгізу мен білім беру мазмұнын жаңарту сұрақтарына дейін талқыға салынды.
қала әкімі Нұрлан Әубәкіров жиын соңында еңбегі сіңген ұстаздарды мадақтамалармен марапаттады. Сондай-ақ екі ұстазға мемлекеттік бағдарлама мен жалға берілген пәтердің кілті табысталды. Және 5 білім ұжымына Экспо халықаралық көрмесін тамашалау билеттері де тапсырылды. Әкім сөз соңында мектеп басшылары ақпарат құралдарымен дұрыс жұмыс атқармайтындықтан келеңсіздік орын алатынын да жеткізді. Родители в мае прошел репортаж на одном из наших телеканалов под названием «Родители первоклассников, держитесь». То есть, где журналисты иронически прошлись они по результатам апробации новой системы. Мнение, самое интересное, ни одного преподавателя, предметника не было учтено. Мамандардың пікірінше, елімізде биылғы жылы 400 мыңдай бала бірінші сыныпта оқымақ. Реформадан көз ашпаған орта мектептен ұстаздар да келешекте шынайы реформатор жастар шығады деп үміттенуде. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Конституция күні қарсаңында Қарағанды облысының тәртіп сақшыларына түрлі деңгейдегі марапаттар тапсырылды. Ата заңға 21 жыл толуына орай ұйымдастырылған салтанатты жиында ішкі істер органдарында жемісті еңбек еткен 20-дан астам қызметкер марапатталды. Қызметте кәсіби біліктілігінің арқасында жақсы көрсеткіштерге қол жеткізген, қызметтік міндетін қажырлы әрі адал орындағандарға алғыс хаттар табысталды. Әзілхан Әбдікәрімов жол патрульдік полициясында 15 жылға жуық қызмет етіп келеді. Еңбек жолын ең алғаш рет қалалық ішкі істер басқармасының жол патрульдік полициясында взвод командирі болып бастаған. Бүгінгі марапат Әзілхан Әбдікәрімовтің алып отырған тұңғыш мадақтамасы емес. Бұған дейін де қызметіне берілген адалдық үшін талай мәрте алғыс хаттарға ие болған. Маған берілген марапат менің ғана емес, бүкіл ұжымымның еңбегі, дейді полиция майоры. Барлық әріптестерімді конституция күнімен құттықтаймын. Еңбектерінде жеміс, табыс, жақсылық тілеймін. Барша қазақстандықтарды конституция күнімен құттықтаймын. Облыстың үздік тәртіп сақшылары министрдің және облыстық департамент бастығының бұйрығымен медаль, төсбелгілермен, грамота, алғыс хаттармен марапатталды. Тәуелсіздігіміздің тірегіне айналған ата заң осыдан 21 жыл бұрын қабылданды. Осы уақыттан бері конституция мемлекет пен қоғамда орын алып отырған барлық саяси, экономикалық, әлеуметтік реформалардың ілгері басуына, дамудың қайнар бастауына айналды. Осы ретте қоғамның тыныштығын сақтауда полиция қызметкерлеріне зор міндеттер жүктеліп отыр. Мұны әрбір тәртіп сақшысы жете түсініп, өз қызметіне адал болуы тиіс, деді Ерлан Омарбеков құттықтау сөзінде. Бүгінгі таңда біздің жеткен жетістіктеріміз қоғамның дамуы, еліміздің экономикалық қуаты, әрі тәуелсіз мемлекет ретінде әрі қарай алға басуы біздің өз міндеттерімізді мүлтіксіз орындауымызға байланысты. Біз өзімізге артылған жауапкершілікті толығымен ақтауымыз қажет. Шара барысында мемлекеттік мерекеге орай ішкі істер органдарында жемісті еңбек еткен 20-дан астам қызметкер марапатталды. Салтанатты жиын соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Александр Церекедзе, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында республикалық мектепке жол акциясы аясында жомарт жандар аз қамтылған отбасылардың балғындары мен жетім балаларға оқу құралдарын тегін үлестірді. Бұл жолғы мерекеде 40-қа жуық бүлдіршінге базарлық ретінде оқушы сөмкесі мен оқуға қажетті құрал жабдықтар сыйға тартылды. Ұйымдастырушылардың айтуы бойынша шара әлі де жалғасын табатын болады. Нұр Отан партиясы ғимаратының ақ залындағы салтанатты жиынға бұл жолы бүлдіршіндер мен олардың ата-аналары, жақын туыстары жиналған. Қайырымдылық акциясында мәрт жандар мектеп жасындағы балғындар мен мүмкіндігі шектеулі балаларды бөліп жармаған. Оқушыларға арналған сөмкенің іші кеңсе тауарларына, оқушыға қажетті құрал-жабдықтарға толы. 9 жастағы Аян Болатов шарадан алған базарлығына дән риза. Түрлі түсті қарындаш, сурет альбомы, қаламсауыт және басқа да кеңсе тауарлары бүлдіршіннің көңілінен шықты. Мен бүгін сөмке алдым, бұл сыйлық маған өте қатты ұнады. Менің мектепте сүйікті оқитын пәндерім физкультура, әдебиет, дүниетану. Нұр Отан партиясы ізгілікті іс жасау жолында қарап қалған емес. Айта кету керек, өткен жылы олар бақытты балалық шақ акциясын ұйымдастырып, 800 өренге шаттық сыйлаған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай сыйлықтар әлі де бірнеше отбасыға тарту етіледі. Жалпы мектепке жол акциясы біздің партиямыздың басты бағыттарындағы жұмыстардың бірі. Шара аясында жетім балалар мен мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндерге қол ұшын созамыз. Оқу бітірген түлектерді еңбекпен қамтамасыз етеміз. Сондай-ақ Нұр Отан партиясы мүшелері асыраушысы жоқ балалар үшін жинақтық есепшоттарын ашуды қолға алған. Болашақта бұл қаржы балалардың білім алу жолына жұмсалмақ. Кәсіпкерлерден бөлек кез келген тілек білдіруші азаматтар есепшоттарды толықтыра алады. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Құрметті көрермендер, мектепке жол акциясы сынды қайырымдық шарасынан сіздер де қалыс қалмаңыздар. Ал біздің бүгінге айтарымыз осы. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.